Облыстық мәслихат ғимаратында Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысындағы әдеп жөніндегі кеңесінің кезекті отырысы өткізілді. Кеңес барысында мемлекеттік қызметшілердің тәртіптік істер бойынша заңға қайшы әрекеттері таразыланды. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысының жергілікті өкілетті және аумақтық мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссияларымен 2019 жылдың 4-ші 90-да атқарған қызмет нәтижелері сараланды. Әдеп кеңесінің кезектен тыс отырысында әуелі Бәйтерек ауданы прокуратурасының ұсынысы негізінде аудандық сәулет қала құрылысы және құрылыс бөлімінің басшысы Арман Жұмабековке қатысты тәртіптік іс қаралды. Ол Бәйтерек ауданы Калининский ауылындағы 2 қабатты 12 пәтерлік 2 тұрғын үйге инженерлік желілерді салу бойынша жұмыстар байқауын өткізу кезінде Қазақстан Республикасының мемлекеттік сатып алу туралы заңнамасын бұзған. Арман Жұмабеков қысылтаяң шақта мемлекеттік сатып алу порталы жұмыс істемегендіктен бұған мәжбүрлі түрде барған түсіндірді. Үйлер салынды, бірақ желілермен қамтамасыз етілмеді. Сол себепті жаңа үйлерге орналасу жоспарланғандай жаңа жылға дейін жүргізілмеді. Біз Қазақстан Республикасы мемлекеттік сатып алу туралы заңнамасының 29-шы тармағының 3-ші бабына сүйендік, яғни ол жерде тапсырыс беруші байқаусыз бір жерден келісім шарт жасаса алады делінген. Біз бұны жариялауды негізсіз санадық, өйткені 90 айының соңы болатын. Біз бұл үйлерді салуға арналған қаражатты игере алмайтын едік. Нәтижесінде кеңес мүшелерімен мемлекетті қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылыққа жол берген үшін қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жаза қолдану туралы шешім қабылданды. Бұдан соң Орал қалалық прокуратурасының ұсынысы бойынша Орал қаласының жер қатынастары бөлімінің басшысы Арман Бисембалиевке қатысты тәртіптік іс қаралды. Ол ескерткіш айналасындағы алаңның құрылысына кедергі келтіретін болғандықтан дөңгелек жөндеу бекетін алып тастаған. Бізде уақыт жоқ еді. 27-28 тамыз күндері біз бағалау туралы ақпарды алдық. Ал 3-ші қыркүйек күні бұйрыққа өзгерістер енгізілді. Соған байланысты 7-ші қыркүйекке дейін біз тез арада үлгеруіміз керек болды. Нәтижесінде әдеп жөніндегі кеңесімен Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметшілерінің әдеп кодексінде көзделген талаптарды сақтамағаны үшін ескерту түріндегі тәртіптік жазалар қолдану туралы шешім қабылданды. Қазан айында дәл осындай жағдайлар болған, осыны түсінбей отырмын. Екінші рет бұны дұрыстап өткізуге болады ғой. Алғашқысында қателестік, солай болып қалды деп себептеріңізді айттыңыздар ғой. Енді неге екінші рет тағы қателестіңіздер? Соны түсінбей отырмын. Кеңес отырысының соңында облыстық жергілікті атқарушы және аумақтық мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссияларымен 2019 жылдың 4-ші 90-ында атқарылған жұмыс нәтижелері сараланды. Оның қорытындысы бойынша кеңес мемлекеттік қызмет туралы заңнаманың талаптарын қатаң сақтау жөнінде барлық мемлекеттік органдар атына ұсыныс жолдау туралы шешім қабылдады. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.